Мақтарал ауданында 2030 жылға дейін жалпы құны 70 миллиард теңгені құрайтын 8 әрі жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Ол мақта тоқыма кластерін дамытуға бағытталған. Осы арқылы 3000-нан астам адам жұмыспен қамтылады. Бұл туралы облыс әкімдігінде Мақтарал ауданының экономикалық даму стратегиясын талқыланған мәжілісте айтылды. Аймақ басшысы Дархан Сатыбалды Мақтарал ауданының даму қарқынын арттыру керектігін айтып, жауаптыларға тиісті тапсырмалар берді. Қазымдан мысал үшін промпарк бар, мынандай нелер, текстильдер қоямыз дейміз. Осыған қарап, сіздің ЖКХ-ңыз бен орынбасар ЖКХ-дан біздің ЖКХ-мен бірлесіп инфраструктураны ойластыру керекпіз. Мен бюджетті соған бағыттау керекпін. Не үшін 30 жылға дейін деп отырмыз? А біз мынаны айқындап алған екен, осы приоритет. Осыдан қалған жағдай парк соғамыз, басқа нәрсе соғамыз, сондай жасаймыз. А бұны істемесек, ертең экономикамыз дамымайды ешқашан. Сол ғана ғой мен айтып отқаным. Негізгі сіздерде болу керек тамшы суару. Ал алдағы 2 жылда 10 мың тонна болатын жіп иіру фабрикасын салу жоспарланған. 800 жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Жалпы өнеркәсіп саласындағы 11 жобаның 7-і индустриалды аймақта орналасса, 4 жоба арнайы аймақтарда жүзеге асады. Өнеркәсіп мақта тоқыма кластерін дамыту бойынша 8 жоба, жобаның құны 70 миллиард теңге, жұмыс орны 3020 адам болады, салық түсімі 1 миллиард 862 теңге құрайды. Өнеркәсіп саласы бойынша осы жобалар біз іске асырсақ, бізде 2000 жылға дейін мақта кластері толығымен жолға қойылады.